Қыс басталмай жатып алқымнан алған ақ түтек боран Бұқараны әбден састырды. Дүлей дауылдың кесірінен тіпті зейнеткер әйел қаза тауып, үйлердің шатыры бірінен соң бірі ұшып жатыр. Бір емес 10 өңірдің жолдарында түк көрінбей көліктер тұралаған. Түтіншіліктерді шақыртулар нөпірінің көбейгенін айтып шырпыр. Қарашада коллапс қанша уақытқа созылады? Күрт бұзылған күн райына қатысты әріптесім Қуат Құдайбергеннің сюжетін көріңіз. Павлодарда қатты желдің салдарынан ағаш құлап зейнет жасындағы әйел адам мерт болды. Оқиға куәгерлері жедел жәрдемді дереу шақырыпты. 6 минут ішінде жеткен ақ халаттылар қанша тырысқанымен зардап шеккен адамды аман алып қала алмады. Вызов скорую помощь поступил. Жедел жәрдем қызметіне бүгін таңертең сағат 9:30-да әйел адамның үстіне ағаш құлағаны туралы шақырту түсті. Өкінішке қарай 1957 жылғы әйел алған жарақаттары салдарынан көз жұмды. Оның екі аяғы, көкірек тұсы, жамбас сүйектері мен омыртқасы сынған. Ішкі ағзаларына да зақым келген. Ақтауда да ауа райы мәз емес, қаладағы аялдама құлап екі адам зардап шекті. Ауруханаға жеткізілген 22 жастағы әйелдің 8 қабырғасы, ал ер адамның қолы сынған. Қазіргі таңда құлаған темір аялдама сапасыз құрылысына қатысты қылмыстық іс қозғалыпты. Ал зардап шеккендердің жағдайы орташа. Қазіргі таңда пациенттің жағдайы тұрақты, орташа ауыр деп бағалануда. Науқасты әр қарай емдеу тактикасы нейрохирург, травматолог, таракалды хирург мамандарының бақылауында. Ал Ақтөбеде мал іздеуге шыққандар бірінен соң бірі адасып кетті. Ауа райы бұзылып, боран соққан уақытта мал жаюға шыққан ер адам ауылға қайтар жолын таппай қалған. Абырой болғанда құтқарушылар оны Құршасай ауылынан 8 шақырым жерден аман есен тапты. Сондай Қырымтау ауданында төрт түлігін қарауға шыққан екі адам машинасымен жолда тұрып қалып, көмек сұрады. Оларды төтенше жағдайлар қызметкерлері үйіне жеткізді. Таңғы сағат 8-дегі ақпарат бойынша барлық жолдар ашылды, облыстық және тек бізде қазір мына Қырымтау Қараптақ бағытында Самара-Шымкент жолында шектеу бар жүк және адам тасымалдайтын көліктерге. Астанада да жел күшейіп кетті. Жаңбыр мен қар аралас жауын шашыннан кейін күн борап, қала ішінде қатынас қиындады. Дауылдың салдарынан құрылыс аумағындағы алып кран құлап, көліктер бөлініп, аялдамалар аунап, ғимараттардың шатыры ұшып, қарашаға қауіп төндірді. Денсаулық сақтау департаментінің мәліметінше 140-тан астам адам оңбай құлап, қаладағы травматологиялық пункттеріне түскен, оның 30-ы бала. Сондықтан құтқарушылар ел тұрғындарын қауіпсіздік шараларын қатаң сақтауға шақырады. Балаларды ерекше бақылауға алыңыз және оларды қараусыз қалдырмау маңызды. Егер қатты жел кезінде сыртта болсаңыз, жақын маңдағы кіреберістерде немесе дүкендерде паналаңыз. Үйлердің қабырғаларына жақын жерде қатты желден жасырынбаңыз, өйткені шатырлардан шатыр материалдары құлауы мүмкін. Қазавтожол ұлттық компаниясы да көлік жүргізушілеріне үндеу жасады. Еліміздің 10 облысында ақ түтек боран соғып, жел екпіні күшейеді. Айта кетейік, кез келген уақытта азаматтар 1403 нөміріне хабарласып, ақпарат алып, жолаушылар көмек сұрауына болады. Еліміздің республикалық автожолдарында 500-ден аса арнайы техника мен 1200-ден аса жолшы мамандар, яғни қысқы күтіп ұстау бойынша жұмыстарды атқаруда. Бұл дегеніміз жолдың қарын тазалап, арнайы жаңағы құм тұзды төсеп осындай жұмыстарды атқаруда. Бүгін еліміздің бірқатар өңіріндегі мектеп оқушылары онлайн форматқа ауысты. Синоптиктердің мәліметінше еліміздің басым бөлігінде тұрақсыз ауа райы әлі де сақталады. Алдағы күндері жауын шашын жауып, қарға ұласып, көктайғақ, екпінді жел мен тұман күтілуде. Қуат Құдайберген, Еуразия 1 арнасы.